Бұйыртса, мен Алматыға барайын деп жатырмын ғой, сөйлесіп жатырмыз. Жалпы анау менен сұрақ қойып жатыр ше, братан, андай көбісі. Че, Алмас не істеді, тірек кетті ме? Бір кәдімгідей бір жерден тамақ. Брат, екеуміз андай біртүрлі кездескен кезде по-любому сторис болады ғой ше, брат, по-любому ше, бүйтіп екеуміз кездестік деп салады ғой ше. Сосын ана қайтып трендқа шығып кететін сияқтымыз. Мынау екеуі ақыры кездесті дейтін ше. Астарлы ақиқатқа шақырып та талантсыз танылғандар деген. Белгілі пранкер Алмас Есенханның қасында танымал болған Ебан атты жігіт Әлібек Ибраимов бүгін қош келдіңіз деген кезде бүйтіп кіріп келемін ғой. Ебан, братан. Ебан аттымен танылған ба? Иә. Иә, нема? Қызық болатын сияқты негізі, екеуміз жолығып бір нәрсе істесек. Мен де сөйтіп ойлаймын, брат. Қызық болатын сияқты. Жақсы дүниелер, дүниялар өмірге келетін секілді. Шіркін деп айтайын. Сосын сіз немессіз бе? Сатпаевта тамада емессіз бе? Әрине. Неге февральдан бастап бірге басқармасқа тойды? Ондай ұсыныстар болатын дейді негізі. Жалпы көргенге, бір екі рет шығып көргенге, егер жақсы болып жатса, дуэтпен тойды ұрғанға? Болғанға. Әдемі қыры бар костюм шалбарларыңды алып келгенге, сразу лакированный туфлиіңді жаңағы. Менде смокинг болғанға? Жақсы, жақсы. Екеуміз де смокинг киіп алып, сен қызыл, мен жасыл нәски киіп алғанға, кішкене стильный тамада болғанға, элита болғанға, элита. Қайрат Нұртас аргониялар жүретін тойда жүргенге. Уже кетіп баратқанға. Асан Пердешев болса, мысалы тойда. Асан Пердешев болса, списокті той егесіне беріп, неғып шақырдыңдар мені деп айтқанға. Не мынау? Басқа тамада жалдаңдар деп. Қатты андай ершіленіп кетсең. Екеуміз дуэт болғанға, айырғанға тойда заказ. Сен жоқ бауыр, мен әзіл-әзілме мына жалпы сөйтіп андай прикол ұстап отырып, резко андай серьезный болып кететін адамдар бар ғой. Жоқ енді әзіл-әзілмен енді, бірақ бауыр мына негізі шынына келетін болсақ деп андай шайып кетеді ғой. Жоқ, шынымен де жалпы осыдан шығатын түйін. Мұнымен не айтқымыз келіп тұр? Андай жайдарман сөйтіп бітіре салады ғой. Түйін. Жалпы келіп атсаң, неге шынымен де той болсын, пранк болсын, көп қой негізі істейтін шаруа. Жалқауланбасақ болды да, самый главный. Конечно, братан, конечно. Ұрайық, брат, мен деген только мен деген уже, брат, самолетқа мініп тұрмын ғой өмірімде бірінші рет Алматыға бару үшін ше. Кәдімгі көшіп келатсың да, кәдімгідей да? Келатым, түбегейлі жұмыстан шығып жатырмын ғой, брат. Қаяқта жұмыс істейтін ең? Мен қазір айтсам, реклама, тегін реклама болып кетеді ғой. Айбай, енді шли один егізбетті жұмыс істемейтін шығарсың. Ал, мә, не болды? Один егізбеттің қарғысын тиді, ал, не болды? Брат, корпорация дейтін бар ғой, бізде корпорация қазақ бар. Бізде шахтерлардың қаласы. Иә. Сол жерде жұмыс істейміз. Помогательный ғой, братан, спец киіп алып, слесарь болып жұмыс істегенге, выходной күндері той басқарғанға. Күшті, күшті, күшті. Е, мысан, брат. Ключевое слово дейтін бір жігіт бар еді Сатпаевта. Ключевое слово. Қанша шығасың енді? Алла қаласа 5 той бар, 6-сы шығам Алла қаласа. 6-сы, как раз мен Шымкентте тойда болам. Өзің не қылып ақырын орныға бер. Ақы өзің жайлап не қыла бересің ғой. Бұйыртса сен 6-сы той Ау? Натуре Шымкентте боласың ба 6-сы? Иә, иә, иә. Қашан Алматыға келгенге? Сол сразу келем ғой, сразу қайтып кетемін ғой. 6-сы келіп, 6-сы сразу ма? Алла қаласа. 7-сі жолығамыз, Құдай қаласа. 7-сі? Алла аманшылығын берсе, иншалла, бауырым. Брат, сразу келе салып түсіреміз ғой, да? Мен дейтін өн деп жатыр кәдімгідей. Қатты неғып баратыр мынандай. Шығаршы мен деп тұрмын. Иә, шын не істейміз ғой, сразу кірісеміз ғой, өйтіп мыжып жүрмей бірден жұмысқа кірісіп кетейік. Бір давай, замын ғой. Мен только за болған. Мына жақта анау көп кісілер не істеп отқан сияқты, андай танымай отыр ау деймін сені. Аха. Бұл жігіт өте сондай, қалай айтса болады, бір талантты жігіт, сол бір талантын көкке шығарып асқақтатып, осы жігітті Құдай қаласа жақын арада көріп қаласыздар. Жаймен деп көзді үйрете беріңіздер. Алла қаласа. Жаңа брат осы жаққа ше. Сол жаңа бір жігітті көріп қалдым. Сол ол жігіт айтады, брат сен қатып атсың. Алмаспен прямойға шыққан. Жаңа көріп алып едім ғой. Жарайды. Братан жаңа айтады да, Алмаспен прямойға шыққан жігіт емессің бе дейді да. Аха. Мен айтып отырмын, аха, аха деп, бә, брат, неге тоқтатып тастадың? Анау мынау дейді да. Мен айтып отырмын да, қазір қайтып шығайын деп жатырмын Алмаспен десем, брат, мен де көрейінші дейді. Айттым, жо, жо, жо. Көруге болмайды, көруге болмайды деді. Нанымды жемеңдер дедім бе? Ай. Ол, брат. Қаяқта отырсың? Ресторан ба? Ойбай, біз жақта сәтті дейтін ресторан бар, бір реклама жасап жүрейінші құрсын. Мына қыздың басы істемейді, ішпейді. Ішсе қуат мына қыз. Жақсы. Жақсы. Мә, неге аузын жауып тастадың нұртүрлі? Привет, Алмас Павлодара дейді. Әлібек қайдасың, ауру дейді. Бұл ана Галкин дейтін жігіт қой, Сатпаевский тоже, өзім сияқты. Шығаршы мына маймылды дейді. Ал неме? Сәлем айт, не дейсің ал? Мама, неге айтты? Жайшылықтары прямойға кірген кезде өлтіреді екен, өлтіреді екен дейтін адамдар ғой, неге енді? Мә, мынаны қара, боғауыз сөздер кетіп бара жатыр. Көтке кіру дейді. Транс емес па дейді. Алиса, играй дейсің сай. Жоқ енді, көп адам андай не істеп отыр ғой. Пока енді танымайтын не отыр ғой, ертең Құдай қаласа енді бір-екі өнерін көргеннен кейін жақсы көріп кететін шығар сірә. Сірә? Сен мынаны қарасайшы, кредит ала алмай жүргендер жазыңдар дейді. Вообще ма, братан? Вообще ма, братан? Видео отырып ақша тауып алдым. Зоопарктегі маймыл мұнда отыр екен ғой дейді. Қой айналайын, шын сен шірә нетіп шамалы батсың ау. Сәлем айтасыз ба Павлодар қаласына дейді. Алмас айтпаса мен айта берейін, шамалы Құдай қаласа танымал болып қалатын шығармыз. Павлодардан сәлем. Қалдарыңыз қалай? Павлодарға жалынды сәлем. Міне ғана ғана у дейді. Бір TikTok'тан біреу шығып, бір нәрсе шығыпты ғой, брат. Ей, түсіреміз ғой Құдай қаласа кешек. Брат, еще андайды түсірейік, типа, ше, ана бүйтіп. Неге лақтырады ғой бүйтіп ше андай? Желанияға ма? Желанияға ше. Давай сондайды түсірейік екеуміз ше андай. Бір апта массаж дейтін ба? Бір апта массаж деген ше. Сондай. Шашыңды лысый қылып аласың деп ше андай деп. Лысый болып жүрген дейсің ғой Алматыда. Ема. Алмас неге жоқ? Біз әрине өте орынды сұрақ, көп келіп жатыр осындай сұрақтар. Енді не істейін деп жатырық? Февральдан бастап Құдай қаласа жақсылап кірісейін деп жатырмыз. Тура бұрынғыдай қалыптай әдемі бір образдармен кішкене күтіңіздер енді. Жақсы-жақсы дүниелер Құдай қаласа дайындап жатырмыз. Алла қаласа, Алла қаласа. Брат, ана жақта көбісі Алмасты неге Сатпаевқа шақырмайсың деген ұсыныстар айтып жатыр ғой. Мхм. Алмасты неге Сатпаевқа шақырмайсың, неге қонақ болып кетпейді бізге деп. Шахтерлардың қаласына деп. Не істемей ғой хабарғанда? Боди массаж болсын. Бодиға бармаймыз. Такси қанша отыр ойға? Сәл слабый болсаң. Шыға берейін ба деп. Басты қарсыласымыз кім? Нәпсі дейсің ғой, короче. Топтың ұраны нәпсі. Топтың, жоқ, топтың аты нәпсі. Топтың ұраны. Біз нәпсіге ерікті бере алмаймыз, бере алмаймыз, бере алмаймыз, бере алмаймыз. Брат, Звонда дейді. Тым сен астындағы сообщенияларға кіріп кеттім мен. Қоя берші, өзіміз ұра берейікші, брат. Ақыры мен ондайға үйренбегем. Ондай үйренбегем, өзіміз ұра берейік. Баяғыша темадан, баяғы темамызға кірейік та, брат. Өзіміздің ше, лағып трендқа шығып кететін ше. Айта берші, басыршы. Кіріп кете бермей та. Күле береді екен сонша дейді да, сен менің күлкімде шаруаң болмасын да, е. Тағы, сен үшін тағы бір күле салам. Я мен бүйтейінші, андай қазір прямой эфирда 4 адамға дейін қосуға болады екен. Тағы бір адам қосайық. Давай, давай. Жақсы, жақсы идея. Қудым мына братчика дейді. Мен шынымды айтсам ше, қатты андай мазам қашып отыр ше, ұйқым кеп, асқазаным ауырып отыр. Содан кейін енді ауырып тұрсам да сылтауратпай халқыммен бірге болайын деп көрген нем ғой, жә. Мама, мен қорқып кеттім ба не кәдімгідей. Мама, қош келдің. Бір минут, иә? Жазайын. Давай. Қалайсыңдар? Мен көрініп тұрмын ба? Тұрмын, тұрмын. Қалайсыздар, жалпы жағдайларыңыз қалай? Амансыңдар ме? О, тема ғой, өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Алмас, қалайсыз? Қалыңыз қалай? Жақсы. Соғым сойдыңдар ма? Қаяқтағы соғым? Қай қаладансың? Алматы өзінен. Алматының өзінен? Иә, иә. Дұрыс болған екен. Оқисың, жұмыс істейсің? Құрсын. Оқимын да, жұмыс істеймін да. Мама, шустраямын десейші да, жатпайсыңдар да. Жібересің әңгімеңді. Алмас, өзіңіз қалайсыз? Жақсы ма бәрі? Тұра тұрыңызшы. Алмас, өзіңіз жақсы. Жақсы, Аллаға шүкір. Қазір андай қасыма арт директор ағам осындай. Сен сонда мен жақын ғой, иә? Осы жігіт сөйлесе береді. Жоқ, олай емес. Бәрі керемет, керемет бәрі. Вообще вау деген. Тырнағыңды айтам, ұзын екен, иә? Мұрның іші тап-таза шығар. Көресіз ба деген. Кешіріңдер. Неғып бүйттің? Айтқым келді, айта салдым. Ренжімеңдерші енді, пожалуйста. Неғып енді, оны іште сақтағанды болмайды да құрғыр. Айта берші. Сол қорқыттым. Атың кім? Есімім Балауса болады. Балауса? Балауса қыз едің бір кезде, шашыңа айлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде. Жарайды. Балауса, дедің бір кезде. Кешіріңдер. Айтып ана жерде. Басқа қалайсыздар өздеріңіз, Балауса? Бәрі аман есен ба, үй іші? Аллаға шүкір, жақсы. Болды. Мен сіз қабылдайды деп ойлаған жоқпын мен ше. Шыны керек. Я в шоке дегенсіз ба? Қарапайымбыз ғой. Не дейді? Басқа не істеп жатсыздар? Алмас, сенде ғана ақ, осындай жақсы бір дүние бар ақа, прямой эфирға кіріп адамдарды қосу деген ақа. Жақсы, жақсы идея. 4-5 рет тастап бірақ қосып болғырсың. Қалай? 4-5 рет қосып бірақ, ой, 4-5 рет запрос тастап бірақ қостыңыз ғой. Қай қаладан сіз? Алматы өзінен. Оқисыз ба, жұмыс істейсіз ба? Екеуі де. Оқимын, жұмыс істеймін. Екеуін де қатар алам дейсіз ғой. Иә, қазір таңда сырттай оқып жатырмын, иә. Дұрыс, дұрыс. Жұмыс қай жерде? Ол жұмыс реклама. Ары қарай өзің әкете берші, мен туалет көріп келейін. Давай, давай. Жұмыс қай жерде? Ма, потолок. Арт директормын ғой құрсын. Мен анау ойлап қалмаңыздар, ойбай мынау кішкене көкіректеніп неғып қапты ғой, ойбай мынаған дем жиналыпты ғой деп неғылмаңыздар. Просто қазір қиын, шынымен айтайыншы. Қайсысы біріне шыдаймын? Ана жақтан бала шаға, мына жақтан ана садигі бар, памперсі бар. Көкем өзі ұра береді. Мен ұра беремін. Анау жаттаған тақпақтарым үш әпкеге. Жаттаған тақпақтарымда? Де, де, де. Сұлтаннан бірінде. Енді айтып бер қазір. Әпке қазір 500 теңге береді, айт. Айтшы құрғыр анау жаттаған тақпағыңда небо над землей, айтшы. Небо над землей, горы китасасыма. Қой құрғыр, шайдың ғой. Қазір Алмас солай. Телефон тұрмай қойды ғой. Күшті өлең айтып отырады ғой, тек бәрі құртылды ғой. Сен Балауса жалпы негізі өзің туған қалаң Алматы ма? Өзі, яха. Өзіңіз қайдан болады? Қарағанды облысы Сәтпаев қаласынанмын. Сіз қай жылғысыз? Үлкен көрінеді. Қай жылғы бересің? 95. Қуасың бе, мен Мұрат Әбділданың құрдасы емеспін ба? Қуаншы, ё-моё, жоқ, шынымен ба? Иә. Екеуміз бір партада отқанбыз ғой, мен просто артында отқам, ол алдында отқан. Қатты кетіп қалған жоқсыз ба, құрсын? Жоқ, ол сол кездері анау шақала дейтін өлеңін айтып жүретін еді ғой, мектеп кездері. Хит болады қайдан? Солай. Жалпы, ойын айтам, жасым 24-ның 4-інде. 17 ба? Мынау бір реттегі маған қай жылғы бересіз? Маған қай жылғы бересіз? Міне, міне, маған керегі осы, мынау бір реттегі бала емес па? Осы ғой маған керегі, бір жыл. Мынау ше, брат, мынау ше, брат, таниды ма? Мынау, мынау, мынау. Мынау бар, вообще шайып кетті ғой мынау. Міне. Сендер білмейсіңдер просто. Біз деген кезінде, ойбой, о кезде КСРО Совет үкіметі ғой ол кезде. Иә. Ол кезде Совет үкіметі, ол кезде мына непіл ғой мынандай кішкентай құттай, мынандай белдікте тұрады. Ана белдікке телефон тұрады. Иә, белдікте телефон тұрады. Алло, да, да дейсің да, деп қара чехол ше, білесің ба? Келмей жатыр ма ештеңе? Вообще кәдімгідей. Ютуб қарамайтындар ма дейді. Айтпақшы, брат, мама мия бар ғой, ұят бопты алдындағы айтқандарым ше. Ютуб ақырын, брат, дейді. Алмасқа еліктейтін бала дейді. Еліктесін несі бар, иә? А? Еліктесін деймін да, несі бар?